Бүгін дүниежүзілік жүрек күні. Елімізде жүрек қан тамырлары ауруына шалдыққандар қатары жылдан жылға көбейіп барады. Жасарғаны да жасырын емес. Бір қуантарлығы медицинада дамыды. Күрделі ота жасайтын білікті дәрігерлердің тәжірибесі бұл дертке төтеп беруге қауқарлы. Ақтөбел кардиологтардың жетістігі мен қызметі туралы келесі сюжеттен толығырақ. Өңірдегі саусақпен санарлық кардиологтың бірі Жанаргүлі Бекжанова мамандығының қырсырына қанығып, күні-түні қызмет еткен жылдар оның еңбек кітапшасына ғана емес, ойы мен бойына тәжірибе болып жинақталды. Алдына келген науқасты аяққа тұрғызып жүргеніне 20 жылдан асты. Орталық басшылығы да Жанаргүл Бекжановаға кардиология бөліміне жетекшілік етуді сеніммен тапсырды. Медицина енді алға жүріп, көптеген көмек көрсетіп жатыр. Соның ішінде көп адамның өмірін алып қалып жатыр. Себебі жаңа технологиялар келіп, жаңа технология енгізіліп сетіліп жатыр. Қазіргі таңда енді біздің отделениеде коронарография деген зерттеу істелінеді. Соның ішінен жаңағы стенд қою, тамырды ашу деген сондай интервенциялық кардиологияның көмек көрсетіледі. Бүгінде дәрігердің жеке бақылауында ондаған науқас бар. Бірі өкініштісі жүрек талмасына шалдығатындар жасарып барады деп қынжылды дәрігер. Бұрын деген әрине ойлайтын еді, жаңа жүрек ауыратын, значит, обязательно ол кісі кәрі болу керек, үлкен болуы жоқ. Қазір деген жасарып келе жатыр. Енді ол мына прогресқа байланысты, ол деген қазір мына жастардың өмірі қиын ғой, енді стресс алады, жұмыстар бірінде бар, бірінде жоқ, соның бәрі жүрекке әсер етеді, сондықтан жас жағынан да көп аурулар. Мен Шалқар қаласынан осы ауруханаға келген, өте ауыр жағдайда келдім. Яғни нақтырақ айтсақ, жоғары температурада жүрек шаншуымен, қатты жөтелмен келдім. Ем шаралар ұнап жатыр. Енді осы кардиология бөлімшесінде еңбек етіп жатқан барлық ұжымға алғысымды білдіремін. Науқастардан алғыс алып, жолы болған дәрігердің жұмыс күні осылайша жалғасып жатыр. Мұндай тәжірибелі мамандар барда адамның жүрек соғысы тоқтамақ емес. Гүлнара Жолшанова, Аманжол Айтмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.